Армысыздар, достар! Біз бүгін кірістің пайдадан айырмашылығы мен шығыс пен шығынның арасындағы айырмашылыққа тоқталатын боламыз. Сонымен қатар, ай соңындағы шығынға ұшырағаннан гөрі көбірек пайда табу жолдарын үйренеміз. Кіріс деп, белгілі бір уақыт аралығында жұмсалған жұмыс нәтижесінде қол жеткізілген халықтың қаржылай немесе материалды игілігінің мөлшерін айтады. Неліктен кірісті қадағалау маңызды? Себебі тұтыну деңгейі тікелей кіріспен байланысты. Егер халықта ақша болмаса, өндірушілердің өнімдерін, яғни киім, көлік, телефондарды кім алады? Жалпы табыстар туралы айтатын болсақ, негізінде халықтық табыс деген категория өте маңызды рөл атқарады. Халықтың табыс деңгейі қандай деген сияқты. Осы жерде халықтық табысқа не кіреді деген мәселені айтып беретін болсам, халықтық табыс ол жалақыны, зейнетақыны, стипендияны және әлеуметтік төлемдерді қамтиды. Жеке отбасының кірісі әдетте 4 топқа бөлінеді. Жалақы түріндегі кіріс, өндіріс факторларын пайдалану барысындағы кіріс, мысалы, депозиттер, пәтерді жалға беруден түсетін қаржы, одан әрі трансфертті төлемдер, бұл зейнетақы, шәкіртақы, жәрдемақы, және соңғысы экономиканың бейресми секторындағы жұмыс бастылықтан алынатын кіріс. Экономиканың бұл секторына қатысты өзімнің пікірімді айтатын болсам, оған мысал ретінде әрине келесі қызметтердің түрін жатқызуға болады. Мысалға, үйді ақтау, я болмаса арнайы жеке сабақтарды өткізу, я болмаса ремонттар жасау, не болмаса делдалдық қызметтер, көшедегі кейде сауда-саттық жүйелерін айтуға болады. Бұның барлығы осы формалды емес секторына жатады. Жақсы жағдай туғанда кіріс мөлшері артып, шығысы аз болады да, нәтижесінде артылған қаражат қалтаңызда қалады. Ол ақшаны тиімді депозитке, бағалы қағаздарға, антиквариаттар мен пәтер алуға жұмсайды. Нашар уақыт туғанда осы дивидендтер сақтап қалады. Өмірлік цикл туралы болжам жасаған Франко Модильяни, ол адам өміріне қатысты мынандай қызықты деректерді айтады. Яғни адам экономикалық белсенді шағы болады, яғни ол жұмыс істей алатын, жұмысқа жарамды кезінде ол мүмкіндігінше табыс табу керек. Ал кейін бір сәттер туады, ол экономикалық жарамсыз халге жетеді. Сол уақытта ол жиған тергенін сол қартайған шағында пайдалану керек. Кіріс бар жерде шығыс та болады. Халықтың ақшалай шығысын бірнеше белгілер бойынша бөлуге болады. Жиілік деңгейіне қарай тұрақты кіріс, азық пен тұрмыстық қызмет. Тұрақты шығыс та бар, мысалы, киім мен көлік. Бір жылғы кірістерге ем мен кір жуу машинасын мысал етуге болады. Қажеттілік деңгейіне байланысты тауарлар бірінші деңгейлі, екінші деңгейлі және үшінші деңгейлі деп бөліне береді. Ал ең бірінші қажеттілік деңгейдегі ең қажетті тауарлар ол азық-түлік өнімдерін айтуға болады. Біз күнделікті дүкеннен ең бірінші кезекте сатып алатын өнімдер ол нан болады, ол нақты азық-түлікке қатысты өнімдер. Ал енді екінші деңгейлі тауарлар ол біз өте жиі қолданбайтын заттар. Сосын тіпті үшінші деңгейлі заттар болады. Біз жылына бір рет оны пайдаланатын, я болмаса 3 жылда бір рет оны пайдаланатын заттар. Сөйтіп маңыздылық дәрежесіне байланысты халықта өз тұтыну шегін анықтайды. Экономистердің есептеуі бойынша тауар алу мен қызметке төлеу ең негізгі тұтыну шығысы. Ол барлық ақшалай шығыстың 4-тен 3 бөлігін қамтиды. Оның ішінде ең көп мөлшер азыққа жұмсалатын қаржы. Тағы бір қызықты ақпарат, 19-шы ғасырда неміс статист маманы Эрнст Энгел мандай заңдылық ашқан. Отбасында кіріс артқан сайын тамаққа жұмсалатын шығыс азаяды. Бірақ тұрғын үй, киім, тұрмыстық қызметке жұмсалатын қаржы мөлшері өзгеріссіз қалады. Ал мәдени және басқа да материалды емес қажеттілікке жұмсалатын шығыс мөлшері артады екен. Эрнст Энгелдің дәл осы тұжырымдамасы өте қызықты. Себебі халықтың табысы артқан сайын белгілі дәрежеде оның сұранысы артатыны да белгілі. Енді Эрнсттің бұл жердегі ойын айтып кететін болсам, расымен де адам табысы аз кезде оған көп нәрсе жетпейді. Бірінші кезекте азық-түлік тауарларын сатып ала бастайды. Өмір сүрсе болды сол үшін. Ал енді табысы көбейген жағдайда ол егер қатты табысы көбейген жағдайда ол адам белгілі дәрежеде ойлана бастайды. Әбден физиологиялық қажеттіліктерін қанағаттандырып болғаннан кейін ақырындап енді рухани қажеттіліктерге өте бастайды. Сондықтан да белгілі дәрежеде ол пікірдің орны бар сияқты. Ал енді қазіргі қоғамда менің ойымша енді 100% бұл жүзеге аса бермейтін де сияқты. Өйткені адамның өзінің жаралысына байланысты табысын өзі реттеп отырады.
халық кірісі дегеніміз түсінікті. Енді кәсіпорынның кірісі мен шығысын қарастырайық. Сонымен кәсіпорын кірісі ұйым капиталын арттыратын активтер түсуіне байланысты экономикалық пайданың артуы. Пайда табудың экономикалық негізі тауардың, қызметтің жаңа бағасын қою. Кәсіпорын кірісі әдеттегі қызмет түрлерінен келетін кіріс пен басқа да кірістер болып топталады. Сонымен қатар табыстар келесідей жіктеледі. Сатудан түскен табыс, роялти және дебиторлық берешектер, дивидендтер деп кете береді. Сатылымның ақшалай түсімі дегенімізде түсінікті ұғым. Дебиторлық берешек бұл осы ұйымға берешек физикалық және заңды тұлғалардың қарыз мөлшері. Яғни бұл ақшалар болашақта болады, бірақ қазіргі уақытта жоқ. Қазіргі таңда мынандай ұйымдар қоғамымызда бар. Белгілі бір мекемелер ол сол өздерінің мекемелерін жалға беру арқылы табыс тауып отырады. Ал енді тағы бір мекемелері бар. Олар нақты айтқанда интеллектуалдық меншікті сатады. Патент бола ма, лицензия бола ма, сол арқылы табыс көреді. Ал ұйым шығыстары активтердің істен шығуына байланысты ұйым капиталының азаюы. Ұйым шығысының классификациялау халық шығысын топтастыруға қарағанда көп тарамдалады. Мысалы, экономикалық мазмұны бойынша олар материалды, еңбек және қаржылай болып бөлінеді. Егер де қарапайым тілде айтатын болсақ, шығындардың өзі бірнеше түрлерге бөлінеді. Материалдық шығындар, еңбек шығындары және ақшалай шығындар болып. Материалдық шығындар дегеніміз ол негізгі материалдарды, шикізаттар сатып алуға кететін шығындарды айтсақ, ал енді еңбек шығындары ол адамдарды жалдауды, жұмыс күші үшін пайдаланған үшін жұмсалатын шығындар. Ал ақшалай шығындар ол белгілі дәрежеде төлемдер болуы мүмкін, белгілі тауарларды сатып алу процесінде жұмсалатын ақшалай шығындарды айтамыз. Шешім қабылдау әдісіне байланысты ұйым шығысы баламалы және жүктелме болып бөлінеді. Жүктелме дегеніміз ұйымның міндетті шығындары, мысалы салық, лицензия төлемдері, басқа шығыстар жанама болып келеді. Яғни оны қайда төлеуді ұйым өзі біледі. Негізінде шығындарды үнемді жұмсау бұл шынында да үлкен табысқа алып келеді. Сондықтан да кезген компаниялар мүмкіндігінше табысын арттыру мақсатында шығындарын қысқартуға тырысады. Сондықтан да қазіргі уақытта мысал ретінде айта кетейік, кейбір компаниялар бухгалтерлерді жалдауға тырыспайды. Себебі ол қазіргі уақытта консалтинг компаниялары арқылы бухгалтерлердің қызметтері бар жасайтын, соларға беріп жарты жылда бір рет оларға есеп жасалған әлдеқайда жеңіл. Ол сіз әр ай сайын бір бухгалтерді жалдап оған ақша төлегеннен көрі. Сондықтан да алдыңғы шешім өте дұрыс болып табылады. Мұнымен әлі біткен жоқ. Кәсіпке қатысты ұйым шығыстары өндірістік, сауда және өндірістік емес болып бөлінеді. Өндірістік шығыстар материалдар алуда, құралдарды жөндеу, жалақы төлеу, отын мен электроэнергиясына жұмсалады. Сондай-ақ коммерциялық шығындар туралы айтатын болсақ, бұл сату және сатып алу процесінде болатын шығындар. Яғни айталық, қандай да бір өнімді және сон сату жасау барысында оған қосалқы бөлшектерді жасау керек болады. Яғни қосалқы бөлшектер және аралас бөлшектер сатып алу процесінде жасалынатын шығындарды айтамыз. Өндірістік емес шығыстар, бұлар өнім өндіруге қатысты емес қаржы. Мысалы, қызметшілерге материалды көмек көрсету, әлеуметтік жәрдем мен қайырымдылық. Сонымен қатар бірлескен шығындар ретінде ағымдағы және капиталдық шығындар деп қарастыруға болады. Капиталдық шығындар дегеніміз ол негізгі заттар, яғни былайша айтқан кезде кезілген фирма өзіне қажетті орындықтар, жабдықтарды сатып алуы мүмкін. Осыны жаңағы қарастырамыз. Және де оның екінші формасы ретінде жаңағы ағымдағы шығындар. Ол шығындар бір кеткеннен кейін қайтпайтын шығындар. Яғни сіз бердіңіз, болды. Мысалға сіз коммуналдық төлемдер төлейсіз, бітті. Арендаған жалға төлейсіз, болды. Яғни оны ағымдық шығындар деп қарастырамыз. Өндіріс мөлшері бойынша ұйым шығыстары тұрақты және тұрақсыз болып екіге бөлінеді. Тұрақты шығыс өндіріс көлеміне байланысты емес. Мысалы, салықтың кейбір түрлері – жалдау ақысы, басшылардың жалақысы. Ал тұрақсызға материалды шығыс пен өндіріс қызметкерлерінің жалақысы енеді. Сондай-ақ, пайда болу жиілігіне байланысты тұрақты және бір реттік төлемдер болып бөлінеді. Бір реттік төлемдер ол бір рет төлем жасайсыз, сөз айтып тұрғандай болды. Сол зат сізге қызмет жасайды. Ал тұрақты шығындар дегеніміз ол сіз айма-ай, айына кем дегенде бір рет болса да сіз қайта-қайта соны төлеп тұратын шығындарды айтамыз. Бұл ұйымда болатын шығыстың барлық түрлері емес. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл өте күрделі мәселе.
кәсіпті банкротқа ұшыратпау жолында өте мұқият болу керек. Кіріс пен пайда – бұл екеуі екі түрлі ұғымдар. Шығыс пен шығында осылар секілді. Үйім осы айда 5 миллион теңгеге тауар сатты. Бұл кіріс. Осы 5 миллион теңгенің бір бөлігі салыққа кетті. Қалғаны жалақыға төленді. Шикізат тағы басқаларға тағы да жұмсалды. Нәтижесінде қолымызда тек 1 миллион теңге қалды. Бұл пайда болып саналады. Пайда негізгі бизнестің нәтижесі, яғни бұл үйімді құрудағы негізгі мақсат. Тек қана табыс арқылы ғана компания дамиды. Осы қағиданы кез келген кәсіпорын иесі өзінің санасында сақтайды деп айтуға болады. Егер де табыс болмаса, ондай кәсіп ешқашанда сізді кәсіп ретінде қарастыруға болмайды. Ол жай ғана қайырымдылық қана болады. Ялмысы қоғамдық бір шара болады. Сондықтан да сіз кәсіпорын аштыңыз ба, сіздің негізгі мақсатыңыз нақты бір табысты табу. Өндіруші пайданы қалай жұмсаймын десе де ерікті. Үйімнің таза пайдасын жұмсауға ешқандай орган кедергі жасай алмайды. Яғни директор сол ақшаға Багам аралдарына кетсе де, бизнестің одан ары гүлденуіне жұмсаса да өзі біледі. Үйімнің техникалық құралдарын жетілдірумен қоса пайда жұмысшылардың тегін тамақтануы мен қосымша демалысқа да жұмсалса болады. Одан өзге, егер үйімге қандай да бір айыппұл міндеттелсе, ол да пайда есебінен төленсе болады. Ең жағымсыз нәрсе бұл шығын. Оны шығыспен шатастыруға болмайды. Шығын бұл шаруашылық қызметтен туындайтын зардап. Бұл шығыстың кірістен көп болу жағдайы. Сондықтан кәсіпкерлікпен айналысқанда тәуекел мүмкіндіктерін ескеру керек. Кез келген бизнесте үлкен тәуекел бар екендігін жоққа шығаруға болмайды. Кәсіпкерлік тәуекел деген ұғым ол кәсіпкерлікпен, бизнеспен тікелей байланысты. Сондықтан да кез келген сіздің жасаған шешіміңіз ол үлкен тәуекелмен ұласып жатады. Сонымен сіздер бәрінен бұрын пайда жолында жұмыс істеу керектігін түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Егер сіздің жай ғана кірісіңіз жоғары болса, уақыт өте одан сізге ештеңе қалмайды. Содан амалсыз барлығын дұрыс жасап жүрмін бе деген ойға қаласыз. Шығын өкінішке орай кәсіпкерлік ісінде орын алуы мүмкін жағдай. Себебі көп деген тәуекелдерге бел буға тура келеді. Бұған үнемі дайын болу керек және міндетті түрде жоспарын ойластырып қойған жөн. Осымен бүгінгі сабағымыз бітті. Келесі 9-шы сабақта кездескенше сау болыңыздар, достар.